Шымкентте бір отбасы түтінге түн шығып көз жұмды. Үш адам денесін құтқарушылар есікті бұзып кіргенде бірақ көріпті. Жедел жәрдемді марқұм болғандардың бірі шақырған екен. Бірақ дәрігерлер келгенде есікті аша алмаған. Сондықтан төтенше жағдайлар департаментіне хабарласып көмек сұраған. Құтқарушылар есікті арнайы саймандармен ашып кіргенімен дәрігерлер еш нәрсе істей алмады. Қос қабатты ескі үйдегі пәтерге газ қондырғысы орнатылған. Сондықтан құзырлы орындар үш адамның өліміне дұрыс орнатылмаған қондырғы немесе құбырлардың талапқа сай жүргізілмеуі себеп болуы мүмкін дейді. Есікті ашқан кезде зал бөлмесінде диванда анасы жаңа ваннаға шомылып шыққан жалаңаш денесімен жатқан келіні қасында сол ауырып жатқан кезде орындықта отырып соған күтіп қарап отқан ба сол орындықта құлаған өзі де келіні құлаған ол киімінде және жаңа кухняға баратқан жолда ванна мен кухняның ортасы коридорда жаңа баласы 1978 жылы туған денесі жатқан